Bak şirkin. Men әлі видео түсірудің шеберлігін қатты меңгерген жоқпын. Сондықтан осылай болуы мүмкін, бірақ қандай керемет әдемі болып тұр, осы көрініс. Бақ шіркін. Осыны әрбір адам көрсе ғой деп видео түсіріп, осындай әсем әдемі мешіттеріміз бар. Біз мінекей мына жерде жүруге болады. Бұл жерде мінекей су келеді да, бақытын. Бізде жауын деп жатыр. Қазір осы бақты аралап шықтық. Бұл бақ үлкен, ар жақта ағаштар салып жатыр, гүлдер отырғызылған. Мен дәл ортасымен жүріп келе жатырмын. Осы бар ғой, су борқақтар. Мұн жақта, мінекей мынау осы мұнарада мініп, ақша төлеп, 1500 ба 2000 теңге төлеп, сол мұнараға мініп, осы жақты қараса болады. Мынау мінекей жаңа су борқақтар ғой. Осы жақтан, осы жақты мінекей мынау мұнарадан қараған кезде осы су борқақтар домбыра сияқты болып тұрады дейді. Білмеймін енді. Или алдыңғы, алда тұрған, әлі алда тағы да бір фонтандар бар. Сол жерлер көріне ма домбыра сияқты болады. Ал қазір мінекей осылай. Мына жерде мінекей осы ортасында біраз орын бар. Қазір біз енді ана жақта тұрған су борқаққа барамыз, және де мынандай ағаш сияқты жанып тұрған құрылыстарға барамыз. Қазір бірден анау фонтандарға барған кезде, сол кезде түсірілімді жалғастырамын. Мінекей біз қасындағы су борқаққа да жақындадық. Бұл жерде әртүрлі кішілі, үлкенді фонтандар бар. Біз қазір мына жақтағы мінекей адамдар қыдырып жүр. Қазір біз мешітке бір намазға неге ғана баратын шығар. Қазір осылай қыдырып та барамыз. Осындай енді әдемілікті сендерге көрсетіп түсіріп. Білмеймін енді, осында айтады ғой, бір қадам мешітке қарай басқан бір қадам сауап, бір қадам күнәңді кешіреді деп.
Білмеймін, былай түсіруге барған, видеоға түсіруге барғанға ондай болмайтын шығар енді. Бірақ әйтеуір пайдам тисін. Көргісі келіп жүрген адамдар болған шығар осында. Скоро күз болады, сосын бұл жауып тастайды. Қыста бұл су бұрқақтарды қаптайды. Фанермен, тақтаймен. Мен қаптағанын көрген жоқпын, бірақ былтыр, осы жылы көктемде шешіп жатқандарын көргенмін. Ал, мына жаққа жақындадық. Әлі манадан келе жатырмыз. Бірақ сонда да әлі мешіттің алдына жетер емеспіз. Әдемі. Адамдар жүр серуендеп. Мына жақта BMW-ні рекламировать етіп жатыр. Әлі келе жатырмыз. Мен қазір мінекей өзімнің көзімнің уровенінде түсіріп келе жатырмын. Бәлкім сіздер қараған кезде телевизордан дәл осылай мен жан жаққа қарап жүргенде, мен көргенімді көріп, сондай бір күшті әсер аларсыздар. Бірақ көзбен көрген ол басқа ғой. Жылтырап, жарқырап тұр. Әртүрлі жан жаққа қарап сөйтіп жүрмін. Әр жақта күн жарқырап жатыр. Күз ғой, не дегенмен. Байқасаңыздар, осы жақта астында орындықтар бар. Және де ана жақтағы орындықтар ыдыстар сияқты істелген. Қымыз құятын, баяғыда атта жүргенде қымыз құятын ыдыстар сияқты осындай әдемі торсық сияқты істеп қойған ғой. Екі жағынан адам отырады. Әне отыр ғой біреулер. Мына жақтан кәдімгідей судың қасында жүргесін, жай күз болғасында салқын ауа, салқын лебі беріп тұр судың. Енді кішкене қызық сөйлеп отқан шығармын, дұрыс сөйлей алмай тұрған шығармын, ыңғайсызданып камерада. Енді ол бірінші видеом ғой түсіріп жатқан. Ақырын үйренерміз. Сөйлей шешем боласың дейді ғой. Несі күн жарқырап. Сөйтіп бізді сөйлей шешем болармыз. Шешем болмасақ та енді түсіре мүмкін бір блогер болып кетерміз. Жақындадық. Мешіттің алдына
Желдің дауысы. Тып-тыныш. Күшті. Мына жақта да бақ шіркін. Енді оның сөніп қосылғанын қай кезде көретініміз белгісіз. Бақ шіркін. Бақ шіркін. Бақ шіркін. Мінекей дәл ортасына келдім. Желдің дауысы, судың дауысы. Тыңдаңыздар. Мына жерде маған шашырап атқан суды енді білмеймін қалай жеткізерімді. Мен сөйлемей шыдай алмадым. Артымда дәл сондай әдемі билеп тұрған сияқты мың бір алған бишілердей. Бақ шіркін, қай жағыма қарарымды білмеймін. Ар жақта қандай әдемі болып көріністер. Бақ шіркін. Саған әр жағынан түсірем. Бұл көрініс кетіп қалмай тұрған жерде ар жағынан бастап бәрін түсірейін деген ғой. Видеоны дым түсіре алмайды екен.
ар жақтағылар бірдей екен. Ал қазір тамаша көрініс. Қабыл алыңыздар.
Ал қазір енді мешіттің алдына көтеріліп, осы жақта түсірейік. Мінекей біз жақындадық. Әлі біраз бар ғой. Ар жақта Будапешт деген тұрғын үй кешені деймін. Что жарқырап тұр. Ал ана ағаш сияқты тұр ғой, соның ар жағында мен тұрамын. Осы жақта. Мана түсірген біз мына жерден түсірдік қой. Біз примерно ең үстінде мына үйден түсірдік қой, мына жағында примерно. Осы жақта тұрып видеоның басында. Ал қазір мінекей мына жерде бізға широкиймен бір түсірейік. И обычный однеркамен түсірейік. Ал мына жерде сатылар саны. Сатылар, бұл деген ерекше сатылар. Үлкен өзі. Біреу бір қадам болады. Бұл үлкен. Үлкен әдемі. Так, санаймыз ба нешеу екенін? Біреу, екеу, үшеу, 4, 5, 6, 7, 9. Evet. Қосшыр. Қызықсыз шар. Әрбір 10 саты сайын осындай жер бар екен осының. Мына жақта әртүрлі адамдар неге түсіп жүр. Мен ғана емес екен. Так что нормально. Мына жақта адамдар. Мына жақта мінекей адамдар. Қазір кішкенеден кейін ортадан әдемілеп мына жақтағы субұрқақтар түсірім. Ал оған дейін біз мына мешіттің алыстатып түсірмесе, бүйтіп алдынан дәл ортасынан түсірейік. Дәл алдынан әдемі көріністер осылай. Мінекей осы мұнарасында ең үстіне шығып көруге болады Астананы биіктен. Ол үшін мына мешіттің ішіне кіру керек болады. Егер қаласаңыздар, ол жайлы тағы да бір видео түсірем. Сіздер оны только жазып кетіңіздер мен. Давай деп. Ертең бі қашан айтасыздар ғой. Комментарийға жазып, осындай керемет есіктерін айтсаңыздар. Дәу қақпалар. Және мына жерде жазылған. Жазылғанды мен оқып берейін. Елорданың жаңа рухани кешені Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың идеясы бойынша іскер топтар өкілдерінің қаржысы есебінен көтерілді дейді. Тұңғыш президент 2019 жылы 18 наурызда ислам әлемінің аса маңызды орталықтарының бірі болуға тиіс мешіттің іргетасын қалады дейді. Мешіт 2022 жылы 12 тамызда ашылды дейді.
мындай жазууду окуй алмай турмун дурус, ежиктеп. Мен Али көрсө, Али деген жиеним бар, соған оқы деп. Осы видеоны ол көрсө айтачар, Нурмолдага өзүң окуй алмайт экенсиң ғой деп. Мына жерде енді биздин агылшын тилин билетін сондай адамдарға жазылған. Үлкен әдемі. Мінекей мына жақта адамдар түсіп жатыр. Видеоға, суретке. Қазір ана келіскенде енді дәл мешіттен шыққаннан кейін ортасында осындай көріністі көресіздер. Ал осымен жауын жауып кетпей тұрған кезде үй жаққа қайтайын. Осы әдеміс көрініс. Бүгін 9 қыркүйек әдемілік күні дей ма, сондай ғой. Сол үшін сіздерге осы әдемі көріністі сыйға тартамын. Жауын жауып бастады. Қалай ойын басталды дей ма? Есім түсіп кетті ғой сонда сөз. Таяқ жерге тасталды, ойын басталды деп. Жауын басталды, үйге қашу басталды деп. Мен ұстайын. Ал жақсы, рахмет. Қарап. Ал жақсы, рахмет. Қарағандарыңызға. Бірінші видеом. Комментарий қалдырып лайк басыңыздар деп айтады. Білмеймін, не үшін екенін. Сосын бір айтайын. Андай бір қазіргі заманның осы бір балалары YouTube қарап отыра бергеннен кейін ойлайды екен. Подпишитесь и поставьте лайк деген не деп, амандасудың бір түрі деп. Сондықтан басталды жауын. Жақсы. Ар жақта кәдімгі жауын құйып келетқан сияқты аппақ болып тұр ғой. Сондықтан мен тезірек жүгірейін. Рахмет, сау болыңыздар. Комментарийға қалай не істеу керек, соны жазып кетсеңіздер, мен өйткені білмеймін бірінші видео. Не істеген дұрыс, қалай түсірген дұрыс, не көргілеріңіз келеді. Мен қазір Астанада жүрмін да, ойлаймын. Енді әрбір адам күнде келе бермейді ғой. Может, алыста Астанаға келе алмай жүрген, келгісі келіп жүрген біреулер болса, қай жерді түсіріп берейін, не көргілеріңіз келеді. Соны түсіріп берейін сіздерге. Қалай қарайсыздар?